Өзбек байса, үйсі ғатты өшет, бірақ біздің қазақта қапы қалып жатқан жоқ, сәннен қалмай үйдің құрылысын қарқынды жүргізуде. Басты үй соғу үшін қаражатыңыз болу қажет, одан кейін талғампаздығыңыз да қажет. Себебі трендтегі дүниелерді ажырата білу керек. Егер ажырата алмасаңыз еш қам жемеңіз. Себебі біз бүгінгі бағдарламада барлығын ашып беретін боламыз. Ал ендеше экраннан алыстамаңыздар. Трендте қазір кафель, гибкий мрамор, ламинат, натяжной потолок болатыр. Абой қазір фото абой жабыстырады. Осылардың бағалар әртүрлі качествоға байланысты, количествоға байланысты. Минимум примерно 200-300 мыңға, максимум 2-3 миллионға сатып алады. Сай келеді, потому что производствоға қарай, качествоға қарай бәріміз бағаны келтіреміз. Италия, Турция, олар қымбат болады, а Россия, Украина олар более арзан болады. Құрылыс материалдарының түрлері өте көп. Арзанын да қымбатын да атап аласыздар. Дегенмен арзан дүниеге асығып, сапасын естен шығарып алмау керек. Размер обязательно білу керек, то есть если ламинат, квадрат білу керек, если там обои, кафель, длина, ширина, высота, размер білу керек. Качество қазір әрқайсында разные производства болады. Мысалы, обои – это Россия, Италия жақсы бар, Турция жақсы, тумбалар олар бөлінеді Китайға, Россияға, оның Россиясы жақсы. Ламинаттар тоже Россиялар жақсы болады. Обои моющий, протирающий, винил, флизелин деген бумажныйға бөлінеді. Тумбалар размер бөлінеді, размер білу керек. Бағдарламаңызда берілген кеңестер пайдаңызға жарайды деген үміттеміз. Мамандардың сөзіне сүйенетін болсақ, арзан қол дүниеге қызығудың еш қажеті жоқ. Себебі алдағы уақытта үйіңіздің құрылысының сапасы сын көтермей қалуы мүмкін. Егер де сіздер үйдің құрылысының материалын таңдай алмайтын болсаңыздар, немесе үй құрылысын жүргізе алмайтын болсаңыздар, мамандарға жүгінген абзал. Сіздермен бірге болған мен Тахмина Тәліпжан, бізбен бірге трендте болыңыз.